Биыл Қызылордада 9 көпқабатты тұрғын үй пайдалануға беріледі. Бұл жергілікті басшылықтың баспана мәселесін шешу мақсатында Самұрық Қазына жылжымайтын мүлік қоры акционерлік қоғаммен бірлесе жүзеге асырған жобаның нәтижесі. Алғашқы қадам өткен жылдың қараша айында жасалды. Яғни осыдан 2 ай бұрын іргетасы қаланған нысанның құрылысы қазір қарқынды жүріп жатыр. Құрылысшылар оны мерзімінен бұрын тапсырамыз дейді. Қаланың Сәулет шағын ауданында да 3,3 гектар жерге үй салу жоспарлануда. Осының негізінде 490 отбасы баспанамен қамтамасыз етіледі. Ал қала бойынша 13 мың адам пәтер алу кезегінде тұр. Былтыр 150 мыңдай шаршы метр тапсырдық. Алматы, Тараз, Ақтөбе, Алматы облысында. Үйлерді бітіргенде кейін біз әкімшілікке береміз. Әкімшіліктер өзінің кезекте тұрған азаматтарға береді. 15 жылға жалдауға береміз. Бұны бағасы қазір санап отырмыз. Әр кетсе 1200 болады теңге. Айна. Айна, иә, бір шаршы метр. Сонда 30 бір бөлме 30 квадрат болса, айна төлейтін 36 мың.